Орыстың белгілі жазушысы Иван Тургеневтің 1862 жылы жарыққа шыққан «Әкелер мен балалар» романы сынға да шырап құрметке де бөлінген қаламгердің ең танымал туындыларының бірі. Романның басты идеялық сарыны Ресей халқының өмірін түп тамырымен өзгерту қажеттігін аңғартады. Шығармада жазушы таптық құрылыс тудырған заңдар мен кертартпа дәстүрлерді батыл сынайды. Қоғам өмірінде өзгеріс, күрделі қопарылыс керек екендігін астарлап жеткізеді. Бүкіл қараңғылық, надандық көріністерін батыл айыптап, жаңа ұғымдардың ұраншысын Базаровтың бейнесі арқылы көрсеткен. Дұшпандары Базаровты ешбір беделмен әдетті мойындамайтын нигилист деп ат қойып айдар тақса да, оның алған мақсатының жарқындығын, білімінің кеңдігін мойындауға мәжбір болады. Адамзаттың рухани дамуына, көркемдік жетілуіне үлес қосқан, артына өшпес мұра қалдырған кемеңгер қаламгерлер қай халыққа да қымбат. Солардың бірі орыстың асқар таудай алып суреткері Иван Сергеевич Тургенев. Біз бүгін әдебиет әлемі бағдарламасында осы қаламгердің ең даңқты туындысы «Әкелер мен балалар» атты романына тоқталмақпыз. Армысыздар, ардақты көрермен, сіздермен бірге мен Нұрбек Түсіпхан. Эфирде әдебиет әлемі бағдарламасы, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, әдебиет әлемі бағдарламасының бүгінгі саны орыстың ұлы жазушыларының бірі Тургеневтің «Әкелер мен балалар» шығармасына арналады. Студиямызға келген қонақтармен таныс болыңыздар. Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғылыми қызметкері Ермек Ханекей ағамыз және жас әнші Ерболат Ержанбаев. Ал ортамызды толтырып отырған әдеттегідей Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Көкжиек әдеби шығармашылық клубының мүшелері, студенттер, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Енді Ерболат, әңгімені өзіңден бастаймыз. Әдеттегідей шығарманы оқыдың ба? Өзіңе ұнады ма? Әрине шығарманы оқыдым, бірақ маған кішкене қиындау болды. Мағынасын толық түсіне алмадым негізі. Мағынасын толық түсіне алмадым дейсіз ғой? Несімен ауыр болды дейсіз? Тіл ауыр болды ма? Жоқ, бір ішіндегі бір түсініктері ауыр болды ма? Ішіндегі шыны керек бі, мазмұнын былай қарағанда қатты түсіне алмадым. Негізі аздап-аздап білем былай. Енді сол аздап-аздап мазмұнын есіңізде қалған жерлерінен, бөлігінен айтып бере аласыз ба аздап? Шығарма қалай басталады жалпы? Шығарма кімнің? Базаровтың баласы военныйда оқиды, институтта. Одан кейін мен енді түсінгенім да, былай жалпы бәрін білмегенмен, жаңа ат арбамен келе жатады да, жаңа үйінің алдынан әкесі күтіп тұрады. Соны әкесі айқайланбасын білмей, қуанған былай іште жеткізе алмай жатыр да. Сол әкесі жаңағы келеді, өзінің ішкі сезімін баласына Аркадийге білдіре алмайды. Білдіре алмайды да, бірақ үсті шаң болады да, сосын Аркадийді құшақтап жатқан кезде әке мен үстім шаң, үстім өзі қағып-қағып не істеп жатады да, жаңағы үстіңді бұлғап аласың, үстіңді бұлғап аласың деп не жатқан жерлер былай есімде қалады. Сол Аркадиймен бірге досы Базаров келеді емес пе? Иә. Сол жаңағы әкесінің тұрып жатқан жеріне Базаров та келеді, бірақ Базаров Аркадийдің әкесін көп жақтырмай қалады, бір? Сосын Аркадий айтады да, әкем менің досым бірге оқыған үйге қонақ боп, қонаққа шақыруға алып келе жатырмын дейді ма? Иә, қонақ қып шақырып алып келдім дейді, үйімізді көрсін деп, иә? Біздің тұрып жатқан жерімізді көрсін деп. Ерболат Ержанбаев үлкен сахнаға қадам басқан жас әншілердің бірі. Алдамшы үміт, бейтанышан, еркелесең тағы басқа әндермен тыңдарманның жүрегінен орын тауып жүрген Ерболат уақытының басым бөлігін вокалдық дайындықтарға арнайды. Кітапқа сирек үңілетінін мойындаған әнші Тургеневтің шығармасын оқу барысында біраз қиындыққа тап болған жасырмады. Әншінің айтуы бойынша «Әкелер мен балалар» романындағы күрделі сөз саптаулар, соны тіркестер туындының кей тұстарын бірнеше қайтара оқуға мәжбүрледі. Сол уақытта сол Базаров сол Аркадийдің үйінде біраз уақыт тұрады. Бірақ ол да сол жаңағы Аркадиймен бірге оқудан келген жігіт қой енді. Өзінің үйіне бармайды бірақ, иә? Өзінің үйіне бармайды, жаңағы Аркадийдің үйінде біраз уақыт жүреді, адамдармен танысады, сол жердегі қызметшілермен танысады, басқа да үйдің мүшелерімен танысады жаңағы, иә? Жалпы шығарманың соңына қарай сосын жаңағы өзінің үйіне барады. Есіңізде қалған шығар, бір шығарманың соңында Базаров кейіпкер не болады? Кейіпкер ең соңында қалай бітеді жалпы?
қайтыс болады ол. Сізге жағымсыз кейіпкер болып көрінді ғой сол базар бе? А, түсінікті. Жалпы былай кітап оқуға қалайсыз өзіңіз? Кітап оқу. Басқа қандай кітаптар оқып едіңіз осы күнге дейін? Мектеп қабырғасында жүрген кезде оқығанмын негізі. Мен көбіне жаңа Тұрмағанбет Ислеуов атамыздың кітаптарын оқитын. Енді мектепте жүрген кезде мен домбырамен жыр термелер айтатынды. Содан кейін барып па, ол көп мен мына кітапты оқыдым, ананы оқыдым деп айта алмаймын. Әйтеуір есте қалған әдеби кітаптар оқығандар. Сол көбінесе Тұрмағанбеттің жырлары, толғаулары, оқыдым, иә. Бұндай жаңағы атсы идеи сияқты, жаңағы әкелер мен балалар сияқты шығарманы алғаш рет оқып тұрған сияқтысыз ғой. Қиында болды маған негізі. Ауыр болғаны сол себептен ғой, иә? Ауыр екен. Түсінікті. Енді Ермек аға біздің кейіпкерімізге шығарма ауыр тигені анық көрініп тұр, жаңа өзі де айтып отыр. Жалпы бұл шығарманы тек қана өнер адамдары емес, кәдімгі әдебиетшілер де, әдеби сыншылар да оқығанда жеңіл деп айтпайтыны түсінікті. Бұл шығармадан жалпы қандай не алуға болады? Тіліне байланысты, жазылу стиліне байланысты қандай кедергі, ауырлық көруге болады? Орыстың ұлы жазушысы Иван Сергеевич Тургеневтің әкелер мен балалар тақырыбында бірнеше шығармасы бар. Атап айтатын болсақ, алғаш әкелер мен балаларға дейін Тургенев Рудин романын жазды, сосын Дворян ұясын жазды, Қарсаңда деген романды жазды, әкелер мен балалар төртінші романы. Бұл өзі айналасы төрт жылдың ішінде жазылған шығарма. Осы төрт роман. Осы әкелер мен балалардың арасында қарым қатынас әлеуметтік жағынан да, психологиялық жағынан да, тіпті қандық қарым қатынас жағынан да біршама күрделене бастады. Оған жаңа саяси себептер, түрлі жаңағы оқу жатқан студент жастар және орыс қоғамымен француздардың, ағылшындардың араласуы осы екі ортада шығармада кейбір жерінде айтылады. Неглис деп базарды yeah. шығармада қандай адам дегенде ең басында Аркадий әкесі Николай Кирсан, Николай Петрович айтады, бұл неглис. Демек ол ешкімді мойындамайтын, ешкімнің пікіріне қосылмайтын, өзі бұзып жарып түке пікірлер айтатын, және оның көбісі орынды, сол сияқты кейбір орынсыз пікірлер де болады. Бірақ оған ешқашан саспайды. Ермек Қаныкей, Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының кандидаты. Соңғы жылдары мерзімді баспасөздегі әдеби үдерістің жандануына атсалысып келеді. Ермек Қаныкейдің қазақ прозасы туралы талдаулары, қазақ әдебиеті газетіне шыққан пікірлері оны әдебиет сыншысы ретінде қалыптастырды. Және бұл балалар бұлардан өзгешелік, әкелерінен өзгешелік. Әртүрлі тақырыптарда да сөйлей береді. Қай тақырыпқа салсаңызды. Негізінен базарып, шығармада айтылады ол, жаратылыстану факультетінің кандидаттығын қорғап, енді докторлық болайын деп жүрген жігіт дейді Аркадийдің айтысында. Ал Аркадийдің өзі кандидат. Екеуі Санкт-Петербург университетін оқып келген. Өзіңіз ойлаңыз, әрі Дворян, әрі жеңі Петербург университетін оқыған, біреуі кандидат, біреуі докторлық. Оның сыртында жеңегі жаратылыстану факультетін бітірген дейді. Ал енді осы жігіт жаратылыстану факультетін бітіріп отырғандықтан бұл менменшілдіктің және өзінің біліміне, өзінің сөзіне және өзінің көзқарасына сенімділігі соншалықты, барлық салада да өзін әмбебап сезінеді. Тек қана әдебиеттен басқасын. Әдебиетті, өнерді, және былайша айтқанда искусствоны жоққа шығарады сылдыр сөз, тәтті сумен суару дейтін сөз бар, базардың сөзі. Ермек аға тағы да бір сұрақ жалпы. Жаңағы енді шығармада қарап отырса, бір Базаровтың өзінің жалғыздығы туралы айтылады. Базаров өзін жалғыз сезінеді дейді. Жаңағы орыстың Суриков деген шамасы сол кездегі өмір сүрген сыншысы болу керек. Сол кісі айтқан екен, Базаров ол жерде өзін ортаға қабылдата алмады дейді. Өзі сыймады сол ортаға, оны түсінетін ешкім болған жоқ деген. Осы бір пікірге қалай қарайсыз? Жаңағы шынымен Базаров жалғыз болды ма? Оны қабылдай алмайтын орта болды ма? Сол кездегі орыс қоғамы сол кезде Базаровтардың жаңағы Аркадийлердің түсінігін түсінетіндей бір қауқарсыз болды ма? Сондай деңгейде болды ма? Жоқ әлде Базаров мүлдем жаңағы бір басқа бір адам ба? Енді әртүрлі қажеті жоқ па әлде? Әртүрлі қисындар айтуға болады.
Енді мен жаңа айтып отырмын, бірнеше шығармасын, төрт шығармасын қатар-қатар жазылды деп отырмын. Бұлар өте мазмұндас, тақырыптас. Өйткені кейіпкерлерде мен бірінен бірі шығара аламын. Жаңағы Рудин, Лаврецкий, сосын кейін мынау Вазар. Бұлардың барлығы жағымсыз кейіпкер деп айтуға болмайды менің түсінігімде. Және бұлардың барлығы жалғыз деп айтуға болмайтын сияқты. Себебі бұлар әдебиетте өздерінің нақты терминмен атақтарын алған. Енді біздің ортамызды толтырып отырған студенттер бар. Жастар шығармаға қатысты кім қандай пікір айта алады екен? Бұл кісілерді де тыңдайық. Жалпы әкелер мен балалар шығарманың аты өзі айтып тұрғандай, шынымен де ұрпақтың бір-бірін, бір ұрпақ бір ұрпаққа түсінбеушілікпен қарауы. Сол туралы шығарма ғой, енді қарап отырсаңыздар. Кімде қандай пікір бар? Не айта алады екенсіздер? Жай ғана бір көзқараспен қарап өтсек, бұл бір отбасының төңірегінде сипатталып жатқан оқиға сияқты болып көрінеді. Бірақ шығарманы алып жатқан ауқымы, мазмұны өте кең. Себебі бұл ескілік пен жаңашылдықтың тартысы. Мұндағы әкелер, олар ескіліктің жұрнағы, ал балалар болса жаңашылдықтың жаршысы секілді. Базаровтың рөлі ол нигилист болғанымен, бұл шығармада сол нигилизмді насихаттағанымен құнды. Себебі ондай адамдар керек ортаға, кейбір нәрселерді айқындау үшін. Айтады ғой, әке баласының қанша жас үлкен болса, сонша жас кіші болады деп. Мұнда да сол жағдайды біз аңғара аламыз. Себебі Аркадийдің әкесі жастарға қарап отырып, өзінің де болмыс бітімін айқындай түседі мұнда. Және шығарманы аяқтаған кезде кейіпкердің өмірін аяқтағанына ешбір өкінбейсің. Ол сол дәуірде артық адам болды расында. Оны ешкім түсінбейтін еді ол ортада. Оның мүмкін өмірі басқа да трагедиялық жағдайлармен аяқталуы әбден ықтимал еді. Автордың осылай аяқталуы өте ұтымды жағдай. Орынды дейсіз ғой. Тағы кімде қандай пікір? Бұл әкелер мен балалар Түргеновтің кең танымал болған маңдайалды туындыларының бірі ғой. Мұндағы әкелер мен балалар жалпы сол кездің, сол заманның, қоғамның көрінісін сипаттайды. Мен бұл шығармаға қарап, мұны әдеби көркем тілде жазылған саяси шығарма деп ұқтым. Өзім, өйткені ол саясаттан бір ел алыс кеткен жоқ. Сол қоғамда болып жатқан қоғам мүшелеріне тікелей байланысты, ескішілдікпен, көнелікпен жаңашылдықтың тартысы дейміз, ол қай қоғамда да болды ол нәрсе. Қазірдің өзінде бар деп айтуға болады. Мысалы, ол сол кездің орыс қоғамында болды, бізде қазақ қоғамында, мысалы, жаңа құнанбайлар, абайлардың кезінде де болды. Өте жақсы, жақсы пікір. Жігіттерден бар ма екен пікір айтатын? Жалпы Түргеновтың шығармасы жаңа айтып отырсыз ғой, 61-ші жылдар, 60-шы жылдар жазылды деп. Бұдан шығатын орынды жалпы сол кездегі Еуропа әдебиетінде бір жаңашылдықтың бастауы өте қарқынды үрдіспен дамып жатыр еді. Атап айтар болсақ, француз әдебиетінде модернизм, символизм, тағы да басқа да изімдер көп, футуризм деп. Бір жағынан осымен де байланыстыруға болады соны. Бір жаңашылдықтың сол Еуропа әдебиетінің көрінісі Ресейдегі сол жаңағы орыстағы сол кезбен байланыстыра аласыз ғой сіз? Байланыстыра аламын. Соның бір көрінісі дейсіз ғой? Бір көрінісі сол кездегі бір әдебиеттегі де сондай бір қарқынмен жаңашылдық қамтылуы. Бірақ жаңа айтып жатыр ғой, оқырмандар да көрінеуден алыстап тек қана жаңамен кетуге де болмайды. Бұл жағдай қазірде біздің әдебиетте бар. Тек қана әдебиет жағын айтып өтейін. Аға буын өкілдерінің бір інілеріне көңіл толмау қай кезде де бар, қазірде бар. Бірақ сол інілер бір қатты бір жанталаспен бір алғара еңбектеніп бір жаңа туындылар өмірге әкелуге тырысып жатады. Біреулерінің қолынан келеді бұл, біреулерінің қолынан келмейді. Бұндағы әкелер мен балалар да осы сияқты шығармадағы. Бірақ шығармадағы жаңашылдық қамтылған жігіттің көнені бір нигилистік көзқараспен жоққа шығару, оны түптамын жойып тастау керек дегені өмірде де қарап отырсақ сондай бір, егер сондай бағытпен кететін болсаң өмірің көпке бармайтын сияқты. Жақсы, өз тамырыңнан ажырап кету. Өте жақсы, рахмет. Енді жастардың пікірін білдік. Жаңа қарындасымыздың бір айтып кеткен пікіріне байланысты анау басты кейіпкердің ең соңында өліп қалуы, өмірін өліммен аяқтауы шығармадағы.
Және өзінің сол артық адам, артық жаңағы лишние люди деп өзіңіз айтқанды, сол адамның өмірден өтіп кеткені дұрысты болған сияқты деген пікір айттыңыз, е? Жалпы осы қаншалықты орынды? Базаровтың өлімі бұл жерде шығарманың сюжеті оқиғасы бойынша өте нанымды дәлелді деп ойлаймын. Өйткені Базаров өз қоғамының ортасынан да өзіне оны мойындаған адамдар бар. Ана Аркадийдің өзі оның шәкірті есебінде. Бұлай жеткен. Соған егіп, соны ары қарай тәрбиелеп, соны ары қарай жеткізуге болар еді. Енді Ерболат шығарманы бір қайтадан оқып шыққан сияқты болған шығарсыз. Қарап отырсаңыз, кеп отырды оқығандардың бар. Жаңағы өзіңіздің есіңізде қалған бар, түсінбей қалған жерін сарапшағымыздың пікірінен кейін тіпті де бір жете ұғып алған сияқты әсер деп отырған шығарсыз. Шығарманы қаншалықты есіңізде сақтағаныңызды бақылау үшін жалпы жаңа Ермек ағамызда бірнеше адамдардың атын атап өтті. Осы шығармада қанша әйелдің образы бар, қанша әйел кейіпкердің аты жөні бар, есіңізге түсіре аласыз ба? Бәрін болмаса да былай айтып көріңіз. Ойымда қалған бір. Жеті әйелдің аты аталады образда. Базаровтың ғашығы, Аркадийдің жары, осын Базаровтың жаңа соңынан еріп жүрген. Иә. Есімін ұмытып қалдым. Кукшина деген. Кукшина деген, иә. Иә. Одан кейін князьдің қызы. Иә. Солар ба, есімде барлар. Кирсанттың әйелі бар тағы да. Кирсанттың әйелі. Жаңағы бір аты жөн толық айтылмайтын Ры деген бір ханым бар, иә, тағы да. Ры деген, иә. Есіңізде болса. Енді есіме түсіп отыр, айтқан. Өте жақсы. Енді сосын шығарманы оқыған болсаңыз, бас кейіпкер Базаровтың бір көзінің түсі айтылады. Қандай түс еді? Базаровтың көзінің түсі менің көзімнің түсі сияқты жасыл. Жасыл түс, иә. Ол есіңізде қалған екен. Ал енді Базаров жаңағы өлімі туралы айттық қой. Қандай ауру, аурудың атын есіңізде сақтай алдыңыз ба? Қандай аурумен ауырып еді? Әрине осы сұрақты мен осы жерін оқығам. ТИФ деген аурудан көз жұмған. Иә. Өте жақсы. Дегенмен енді шығарманы былай толық түсінбедім десеңіз де, есіңізде кейбір тұстарды сақтағаныңыз. Ермек ағай айтқаннан кейін енді еске түсіп жатыр да, жаңғырды ғой. Өте жақсы. Рахмет деп қол шапалақтап қояйық, қошемет көрсетіп қояйық енді. Біздің бұл бағдарламамыз аяқталуға сәл жақын қалды. Ермек аға, өзіңіз осы бағдарламамызды қорытындылап, осы шығарманың негізгі өзегі туралы бір қорытынды пікіріңізді айтсаңыз. Енді қорытынды пікір айту қиындау. Жалпы түркілікті осы әкелер мен балалар шығармасы дәл бүгінгі біздің қоғама өте керек шығарма деп есептеймін мен. Өйткені бізде қазір әртүрлі сөздерді айтамыз. Мысалы жаһандану дейміз. Тағы басқа көптеген сөздер. Оның өзі кейбір аға буындар қабылдай алмайды. Көптеген сырттан кіріп жатқан сөздер бар. Мысалы, космополитизм дейді, осы да бар мына шығармада. Нигилизм дейді, ол енді бізде бұрында болған. Бірақ қазір ол қатты дендеп келе жатқан сыңай бар. Құрметті қонақтар, бағдарламамызға келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Осындай шығарманы талдауға қатысып, өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіргендеріңізге рахмет. Сондай-ақ студенттерге де құнды пікірлеріңіз үшін алғыс айтамыз. Қатысып тұрыңыздар біздің бағдарламамызды, біздің бағдарламамызды көріп тұрыңыздар. Түргенов шығармашылығы дәл осы әкелер мен балалар шығармасы арқылы барша оқырмандарына жете таныс бола білді. Әлі де оқылып келеді. Оқылымнан түсе қойған жоқ. Өйткені заманның кез келген өзгерісі, қоғамның құбылысы, саясаттың өзгешелігі туралы пікір айтылған жерде дәл осы шығарма көсегелденің алдыдан шыға беретіні сөзсіз. Ендеше құрметті көрермен, әдебиет әлемі бағдарламасының бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.